Шет мемлекеттерде лаңкестік ұйымдар жағында соғысып жатқан содырлар қатарының қазақстандық жастармен толығып жатқаны белгілі. Соғыс, лаңкестік әрекеттер, адам өлімі. Бір қызығы бұл сөздердің бұрын блокбастерлерден естіп келсек, енді біздің отандастарымызға қатысты айтуға тура келіп отыр. ИШИМ террористік ұйымының содырлары аса қатыгездігімен ерекшеленеді. Бұл топтың исламға еш қатысы жоқ. Сөз болып отырған лаңкестік ұйымның содырлары таяу шығыстағы бірқатар елдерде қоғамдық саяси жағдайды тұрақсыздандырды. Сирияда әскери тәжірибе жинаған олар Ирактың ауқымды бөлігін басып алды. Ислам мемлекетінің содырлары аса қатыгездігімен ерекшеленеді. Олар адамдарды өлтіреді, атады, құрбанның басын шабады. Ол аз болса бейнероликтерді ғаламторға жүктейді. Ұзақ мерзімді соғысқа дайын екендігін паш етеді. Өкінішке қарай кейбіреулер исламды дұрыс түсінбейді. Ислам сөзінің мағынасы бейбітшілік екенін түсіну маңызды. Егер адам баласы ислам құндылықтарын дұрыс түсіне білсе, экстремист болмас еді. Ал лаңкес болу мүлдем ойына кірмес еді. Шын мұсылман лаңкестік пен экстремизмнің кез келген түрін қабылдамайды. Кімде-кім қатыгездік пен қайғы арқылы игі мақсаттарға қол жеткіземін дейтін болса, онда оның тура жолдан тайғаны. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің соңғы мәліметтеріне сүйенсек, 300-ден астам қазақстандық Сирияға соғысу үшін кетіпті. Олардың жартысынан жуығы әйел адамдар. К сожалению, вот. Өкінішке қарай ксенофобиялық, радикалды, агрессиялы дәрістер нақты бір мақсатты көздейді. Бұл топ дін атын жамылған лаңкестік топ. Лаңкестік ұйымға арбалғандар өте епті әрі сақ әрекет етеді. Олардың басты қызмет алаңы ғаламторда. Әлеуметтік желілерде лаңкестік топтарды кеңінен насихаттау жүруде. Олар интернет пайдаланушыларға майдан шебінде шейіт болуды жұмаққа апарар бірден бір жол деп түсіндіреді. Ал адам өлтіруді жақсы қасиет ретінде жоғары көтереді. Взять в руки оружие. Егер еліңді жаулап алу мақсатында соғыс ашылса, қолға қару алуға болады. Ислам түсінігінде қарулы джихадты тек мемлекет басшысы жария етеді. Ал басқа жағдайларда қолға қару алып, өзге мемлекеттегі лаңкестік соғысқа аттану, өзің секілді мұсылмандарға оқ ату джихад емес. Сирияға кетіп, қолға қару алған адамға кері қарай жол жоқ. Әрбір содыр автоматты түрде лаңкес атанады. Тірі қалып, елге оралып жатқандар жоқтың қасы. Бүгінде мемлекет қазақстандық азаматтардың лаңкестік ұйымдардың ойыншығына айналмасы үшін қолдан келгеннің барлығын жасауда. Қауырт желі 114, сәлеметсіз бе? Дінге қатысты сауалдарға жауап беретін 114 қауырт желісінің Қазақстанда жұмыс жасай бастағанына 2 жылдан асты. Дін жөнінде толық және шынайы ақпаратты ислам сайтынан алуға болады. Әрбір аймақта дін мәселелерін зерттеу бойынша орталықтар ашылды. Мемлекет дін саласында нақты әрі сауатты жұмыстар жүргізіп отыр. Ең бастысы сізді тұзаққа түсіргісі келетін адамды дер кезінде танып, өз өміріңізге балта шаптыруға мүмкіндік бермеу қажет. Если вам предлагают... Егер сізге тым қысқа уақыт ішінде бай, бақытты боласыз, тұрмыс құрып, клуб мүшесі боласыз, о дүниеде жұмаққа түсесіз деген сарында уәде үйіп төгілсе, сізге өтірік айтып жатқанын біліңіз. Бұл өмірде барлық игілікке жеңіл жолмен қол жеткізу мүмкін емес. Егер сізге әдемі ертегі өмір туралы айтылса, дұрыстап ойланыңыз, мұның барлығы ертегі күйінде қала бермек. Есть такое хорошее выражение. Сен айттың, мен сендім. Сен қайталадың, мен күмәндана бастадым. Сен тағы айтқан екенсің, жалған сөйлеп отырғаныңды түсіндім деген сөз бар. Міне, егер адам сізге солай бірнеше рет қайталаса, бұл жерде күмән алар бір гәп бар. Қазақстандықтарды арбауға жол бермес үшін не істеу керек? Халықтың діни құқықтық сауатын арттыру керек. Әлеуметтік және кәсіби мүмкіндіктерді молайту керек. Әлеуметтік желілер арқылы арбауға түспеу үшін әрбір қазақстандықты дұрыс ойлауға үйрету керек. Құран мағынасы мен пайғамбар сөздері тек игі істер жасауға үндейді және оның адамдарды өлтіруге бағытталған соғыстарға еш қатысы жоқ. Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігінің дін істері комитеті мемлекеттік мекемесі тапсырысы бойынша әзірленді.